Орталық референдум комиссиясы жалпы халықтық референдумның алдын ала қорытындысын жақында жариялауға тиіс. Қазір әзірлік үстінде. Күннің басты жаңалығын жеткізу үшін орталық референдум комиссиясында тілшіміз Досжан Маратлы жүр. Қайырлы таң, Досжан, қандай ақпаратың бар? Қайырлы таң, ақерке. Референдумның алдын ала қорытындысын шығару үшін орталық референдум комиссиясы түнімен жұмыс істеді. Нұр-Сұлтан, Алматы қалалары мен облыстардағы референдум учаскелерінде жиналған бюллетендер толық саналып шықты. Шетелдегі референдум учаскелері де жабылды. Соңғы болып бірнеше сағат бұрын ақштағы учаскелер жұмысын тоқтатып, мәліметтер біраз бұрын орталық референдум комиссиясына түсті. Атазан қазірленген сөтілерді қанша адамның қолдап, қолдамаған жайлы мәліметті орталық референдум комиссиясының төрағасы жариялауы тиіс. Қазір осында бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері жиналып, сол алдын ала қорытындыны тағатсыздана күтіп отыр. Айта кетейін, кеше түнгі ондағы ақпаратқа сай дауыс беруге құқы бар халықтың 68% референдумда дауыс берген. Бұл 12 миллиондай адамның 8 миллионы дауыс беруде белсенділік танытқан өңір Түркістан облысы. Мұнда азаматтардың 80% таңдауын жасаған, әрі Қызылорда, Павлодар, Қарағанды, солтүстік және шығыс Қазақстан облыстарында көрсеткіш жоғары. 80%-ға жуық. Енді референдумның алдын ала қорытындысын күту ғана қалды. Ақерке. Рахмет, Досжан, алдағы сағаттарда ақпарат күтеміз.